1, 1, 1, 2, 3. Мектебімізде осыдан 4 жыл бұрын әскери патриоттық тәрбие негізінде осындай Қордай ұландары деген клуб ашқанбыз. Аудандық жарыстардан бірнеше мәрте жеңіске жетіп, облысқа барып, облыстан 2 жыл қатарынан бірінші орын алып келді. Осындай жетістіктермен міне биыл республикалық Айдын 22 жастар патриоттық тәрбиесіне жолдама алып отыр. Облыстың намысын республикада қорғамақшыздар. Сіздерге сәттілік тілеймін. Мен Еламанов Жандәулет, Қордай ұландары командасының капитаны болып келемін. Жас сарбаз клубы бұл әрі еліне қызмет етуге, әрі патриот болуға тәрбиелей біледі. Бұл команданың әр қатысушысы маған қымбат. Жалпы біздің ұран бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін болып келеді. Яғни әр қатысушы өзіне берілген кезеңдер дайындығы бар, сол дайындығында ең үздік нәтижелер көрсетіп жүр. Республикалық байқауға жолдама алып отырмыз. Енді осы республикалық байқауда біз үздік нәтиже көрсетіп, қатарымыздың алды болып, ауылға жеңіспен оралатынымызға сенемін.